14 қыркүйек дүниежүзілік медициналық алғашқы көмек көрсету күні деп белгіленген. Осы мақсатта Қазақстанның Қызылай қоғамының облыстық филиалы медициналық көмектер туралы айтты. Жалпы жыл сайын миллиондаған адам уақытылы алғашқы көмек көрсетпеу салдарынан қаза табады екен. Дүниежүзілік алғашқы медициналық көмек әлеуметтік маңызы бар күн. Осы мақсатта Қызыл Жартай қоғамының өңірдегі филиалында жедел көмек көрсету шарасын өткізді. Для чего выбрана была эта дата? Для чего красным? Бұл күн не үшін таңдалды? Қызыл түс не үшін белгіленді? Халыққа күтпеген қиын жағдайда алғашқы медициналық көмек көрсете алатындай етіп, медициналық білімді үйретеміз. Яғни туыстарына, жақындарына, таныстарына немесе бөгде адамдарға да көмектесе алады. Сондықтан қарапайым әр адам медициналық әдістерді біле отырып, адам өмірін сақтап қалуға үлес қосады. Посторонним людям. Сондықтан адам өміріне немесе денсаулығына кенеттен қауіп төнгенде оның өмірін сақтап қалу үшін жедел шаралар қабылдау қажет. Және ол шараларды кез келген адам білуі керек. Қымбат Садық, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.